Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздерге міне әдемі батон көрсеткім келеді. Балаға әртүрлі формада енгізіп беріп жүрміз. Өйткені бала шаршап кетеді бірінен. Әдемі, жұмсақ, дәмі, өте дәмді батон. Батонға мен негізінде кокосовое молоко деген мынау соны қостым. Бұны жаңағы Алматыдағы дүкеннен аламыз. Бұл сливки безлактозный. Енді сливки болмаса, бұны Озоннан заказ бердік. Алматыда үлкен супермаркеттерде нелерде бар дейді. Енді метро сондайларда бар дейді. Ал мынау кокосовое молоко. Бұл жарты кеседей алдым. Сливкиден 3 ас қасық алдым. 1 жұмыртқа, қант пен ашытқы, тұзды су, яғни 1 шай қасық мен описаниясында қалдырамын, қанша не қосқанымын. Бұл дегенге. Мынау гехи майы, ас қасық пен 1 қасық. Сіздерде гехи майы болмаса, пісте майын қолдануыңызға болады. Егер сіздерге гехи майы, пісте майы жақпаса, кокосовое молоко сіздерге қай нәрсе жағады, қанттың орнына қантты заменительді қоссаңыздар болады. Бірінші енді суға қант пен ашытқыны езіп аламыз. Негізі безглютеновый ашытқылар қолдансаңыздар болады. Ол менің инстаграм парақшамда бар. Мынау алматинский сабын ашытқы, баяғыдағы жидкий сухой емес сабын ашытқы. Сол нәрсені көбінесе қолданамын. Бұны қолданып жүргеніме 7 жыл болды. Балаларға реакция көрген емеспін. Мен 3 балаға жасағаннан кейін мен көбірек көлемде аламын. Сіздер азырақ көлемде алсаңыздар болады. Қант пен ашытқыны жақсылап араластырып алсаңыздар болады. Есегін қоссаңыздар болады. Барлығын араластырып, жұмсақ қылып илеп, жылы жерге орап қойсаңыздар болады. Барлығын араластырып алдық. Енді оннан миксиві, негізі миксивідан нан өнімдері жақсы шығады. Бұл енді ең жақсы ұн деп айтуға болады, кукурузный. Нанды илеуіштен өткізіп алып, керегінше өздеріңізге. Бұл тағамдарды денсаулығын күткен адамдарда тамақ жасап жеуіне болады. ПП, жаңағы әртүрлі диагноздармен безглютеновый диета ұстайтын, глютенсіз диета ұстайтын балаларға келеді. Үлкендерге, балаларға. Осыны біркелкі қылып араластырып аламыз. Араластырған сайын қойылына түсіп, еритін жағдайға жеткенше осылай араластырып аламызда. Оны қарай қолмен. Қолмен елейсіздер. Қолмен елейміз. Бұны өте қатты қылмай, жұмсақ қылып елейміздер. Қандай да сұрақтарыңыз болса, WhatsApp номерін, диета жайлы сұрақтарыңыз болса, ПП жайлы жасаңыздар болады. Бұл батонды 200 градуста 50 минуттай пісіресіздер. Мен газдың астына су қоямын. Сіздерге глютенсіз нанды жасау жолдарын да көрсеткен. Көрсеңіздер болады. Мен көбінесе осындай қоюлыққа жеткен кезде май құйып, ары қарай баса берем. Азнаулақ май құясыздар да баса бересіздер, пісте майын. Сонда нан жұмсақ, әдемі, сондай болып шығады. Қақпағымен жауып, қойып қойсаңыздар, осылай басып, бір жұмсақ жағдайға жетеді өзі.
Бұл біздің ұндар сияқты емес, кішкене күрделі, бірақ қолдарыңыз үйреніп алады. Бабын біліп аласыздар. Наныңыз көтеріледі, осы деңгейде көтерілгеннен кейін алып домалақтап, бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, күнжутты сепсеңіздер болады. Жаңағы көрсеткен батон шығады, және де 200 градуста болады. Суығаннан кейін, әбден суығаннан кейін тураңыздар, ас болсын.